Болашақ үшін жаңа салада, жаңа технологиямен өздерінің білімін жетілдіру мақсатында осы мектепке келген болатынбыз. Балаларым күнделікті сабақтан келген уақытында өте қуанышты күйде келеді. Мектепте бөліскен қызықтарымен, сабақта өткен қандай да мұғалімдермен арадағы байланысты барлығын сөз етіп, дастархан басында үнемі айтып отырады. Жалпы мен осы мектепке өте жақсы деген баға қоя аламын. Көңілім толады ата ана ретінде. Оқу үдерісі қазіргі заманға сай цифрлық технологиялармен ұштастырылған. Әр кабинетте интерактивті тақталар орнатылған. Солар арқылы әр оқушы сапалы білім алып жатыр. Бұл мектептер оқушыларға қауіпсіздік қамтамасыз етеді және оқушылардың жайлылығын қамтамасыз етеді. Осы сәтті пайдаланып, мемлекет басшысына мың алғыс айтамыз.